Армысыздар, алдағы 10-15 жылда Қазақстанның түсті металдар қоры таусылуы мүмкін. Сала қауымдастығының өкілдері осындай болжам жасады. Мәселенің алдын алу үшін барлау жұмыстарына көңіл бөлу керек, дейді мамандар. Жалпы тау-кен металлургиясы Қазақстан экономикасындағы басты салалардың бірі. Ол өнеркәсіп өндірісінің 25%-ін, ішкі жалпы өнімнің 12%-ін береді. Соңғы 3 жылда әлемде барлау жұмыстарын бағалау мен талдауда өте үлкен технологиялық серпіліс болды. Оған жасанды интеллект пен бұлтты технологиялар кірет. Геологтар жинаған ақпаратты жасанды интеллект көмегімен өңдеп, нәтижеге бұрынғыға қарағанда 100 есе жылдам қол жеткізуге мүмкіндік бар. Бұл тек геологиялық барлау жұмыстарына қатысты. Бүгінде жаңа технологияны тау-кен өндірісінің басқа да бағыттарында кеңінен пайдаланады. Біздің Қазақстандағы жер қойнауындағы байлықтар, бұның бәрі совет үкіметі кезінде ғана барлау жүргізілген. Соның ішінде әсіресе түсті металл жөнінде олардың қазір қоры 10-15 жылдай қалды деп айтуға болады. Сондықтан қазір ең өзекті мәселенің бірі осы сапалы сондай жер қойнауындағы металдарды барлау. 2019 жылдан бері геологиялық барлау жұмыстарына 1700-дей лицензия берілген. Бұл туралы Елордада өтіп жатқан Майнекс Қазақстан 2022 халықаралық тау-кен геологиялық форумында сөз болды. Жиын Қазақстан мен Орталық Азия аумағы елдеріне тау-кен өндірісі саласына жаңа технологиялар мен инвестиция тартуға бағытталған. Биылғы форумда әлемдік нарықтағы өзгерістер талқыланды. Қазақстандағы жер қойнауын пайдаланушылар мен инвесторларды қандай өзгерістер күтіп тұрғаны да сөз болды. Еске салайық, елде 2025 жылға дейін шығарылатын көмір қышқыл газдарды 30%-ке дейін азайту міндеті қойылған. Бірақ сала мамандары күн тәртібіндегі өзекті мәселелерге де тоқталды. Оның ішінде тау-кен өнімдерін тасымалдауда Ресей мен Украина шиеленісі нәтижесінде туындаған логистикалық қиындықтар. Қазіргі геосаясатқа байланысты тау-кен металлургия саласында өте күрделі мәселелер пайда болды. Біз шығаратын өнімімізді алушыларға шетелге мысалы жібере алмай отырмыз. Бұрын бұның бәрі Россия арқылы кететін, Россияның порттары арқылы кететін, қиыр шығыстан, Қара теңізден, қазір оның бәрі жабылды. Сондықтан бұл мәселе мысалы қазір басқа логистика қаралып жатыр. Мысалы өзіміздің Нұрпорт, Ақтау дейміз, басқа жол жолдар. Бұл мәселеде біріншіден біздің товарымыздың бағасын қымбаттатады, логистика өзгергесін. Екіншіден әлі бұл мәселе шешілмей жатыр. Нұрпорт, Ақтау осынша өнімді қабылдауға бұл дайын емес. Жоғары проценттік ставкаларға байланысты жеке тұлғаларға несие беру азайды. Finance.Cas сарапшыларының айтуынша, банктік емес заңды тұлғаларға ұлттық валютамен берілген несиелер бойынша орташа мөлшерлеме 12,2%. Бұл қаңтармен салыстырғанда 0,2%-ке жоғары. Ал жеке тұлғаларға 18,4%-ті құрады. Осы орайда экономистер мөлшерлемені бұдан әрі көтерудің мәні жоқ деп есептейді. Жалпы ақпанда кредиттік портфель көлемі өсіп 18,5 триллион теңгеге жетті, деп хабарлайды қаржы нарығын реттеу және дамыту агенттігі. Бұл қаражаттың басым бөлігі, атап айтсақ, 11 триллион теңгеден астамы жеке тұлғаларға, қалғаны заңды тұлғаларға берілген қаражат. Оңтүстік Кореядағы жылдық тұтыну инфляциясы 4%-ден асты. Бұл соңғы 10 жылда болмаған көрсеткіш. Бұдан басқа тұтыну бағаларының индексі 2,9%-ке өскен. Бірақ сарапшылар кезекті отырысында Корея банкі ставкаларды көтермейтінін болжап отыр. Сонымен қатар үкімет энергия бағасының қымбаттауынан болатын әсерді азайту үшін 3 айға мұнай өнімдеріне салынатын салықты 30%-тен 20%-ке дейін төмендететінін айтты. Ал теңгеномика сарапшыларының айтуынша, дамыған нарықтарда соның ішінде ақш, Еуропа және осы оңтүстік Кореяда қымбатшылық байқалады. Бұл ақша кредит саясатын одан әрі күшейтуді талап етуі мүмкін. Мендегі ақпарат легі осымен аяқталды. Сау болыңыздар.